қаласында жол транспорт қадесілерінің алдын алу айдаушы һам белгіленген қағидаларға әмел етуін тәмелеу мақсатында тарау уәкіллері алып барылды Нөбеттегі репортажымыз міне ұсқаққында poytaxtimizda o'tkazilgan рейд lәjlari davomida tikardan aвтомобиль басқарушыларының ампиадалардың жол транспорт қағидаларына қатаң әмел етуі бойынша тексерілді түнгі уақытта айрым транспорт басқарушылары белгіленген қағидаларға бойсынбайды һәм ақыр ақыбеті кеуілсіз хадиселердің жүз себепші болып қалады мағлұмат үшін бұл рейд ләжлары дavomнда мас автомобиль басқарған он үш тиісті хұжжатлерсіз әрекетленген жиgырма екі сондай ақ инспектордың нызам талаптарына бойсынбастан әрекетленген төрт жағдай анықланған нызам талаптарына бойсынбай әрекетленген белгіленген бұл бұқаралардың автотранспорт құралары уақытынша сақлау жарима майданшасына қойылды сол автотранспорт матиз маркалы автомашина алла ядоса жар көшесінде кезімізде айдаушының құжеттерін тексеру мақсатында кезімізде айдаушының құжеттерін көру уақытында айдаушыдан спиртлі ішімдік ішкеніне гұманланып иісі шыққандығы себепті өзенімізге бекітілген алкотестерді үлеткенімізде айдаушының бір миллиграмм организмде спиртлі ішімдік ішкенлігі анықланды һәм бұл айдаушыға әкімшілік баяннама толтырылып автомашина уақытша тіркеу үшін жарма майданына қойылды қазіргі күнде республикамыз аймақтарында айрым айдаушылар жеке автокөліктерінде жол әрекеті қағидаларына толық әмел етпестен әрекеттену жағдайлары ұшырасады міне осындай рейд ляждары келсіз жағдайлардың алдын алуда әрбір нынсанның жол транспорт қағидаларына қатаң әмел етуінде жүда ахмиетлі бағдарламамызда